Мен миллениалмын. Өзім қалағандай жыныстық қатынаспен айналыспаймын. Мен миллениалмын және отбасы құрып, бала-шағалы болуды әлі қаламаймын. Білмеймін, әлі де шамамен 5 жылдай жүретін шығармын. Шамамен 32 жасқа толғанда бұл жайлы ойлап көрермін. Мен миллениалмын және өте көп жұмыс жасаймын. Мен миллениалмын және мен бұл сөзге тыныс белгілерін дұрыс қойып жатырмын. Және өзімді жақсы көрем. Сіздерде де солай шығар. АБК студиясынан аударған және дыбыстаған Эмма. Мен ұрпағы. Мен сіздер жайлы көп нәрсе білем. Жоқ, сіздердің қалдырған пікірлеріңізден емес. Кейде жағына жасыңызды білудің өзі жеткілікті. Сіздің кім екеніңізді білу үшін. Міне қараңыз, шамамен сіз 80-ші жыл мен 2000-ші жылдың арасына туылғансыз. Көпшілігі 94 пен 2000-ші жылдың арасы. Және сіз миллениалдар ұрпағына жатасыз. Мен де миллениалмын. Себебі мен де 1987 жылы туылғанмын. Біздің жыныстық қатынаспен жиі айналыспайтынымызды білуге осы факттың өзі жеткілікті. Шамамен біздің жасымыздағы ата-анамыздан сирек дегім келеді. Рас айтам, ұялудың қажеті жоқ. 25, 30, тіпті 20. Өзіңіздің ата-анаңыздан сұраңызшы, сіздің жасыңызда жыныстық қатынаспен қалай жиі айналысқанын. Мен сізге айтайын, сіздің атаңыз, охо, біз миллениалдар мүлде басқашамыз. Мысалы, әнді алайық. Біздегі әндер көпшілігінде мынандай үзінді бар. Бұның аты да сондай, миллениалдың үзіндісі. Қаден тағы бір рет тыңдайық. Әрине бұл бізге ұнайды емес пе? Біз одан бөлек, біз үй пиццасын жақсы көреміз. Және Times журналы бізді мен ұрпағы деп атайды. Біз интернетпен бірге өсіп жетілдік. Және селфи мен желілерді біздің ұрпақ ойлап тапқан. Біз смартфонсыз телефонды елестете алмаймыз. Және біз әрқашан қызықты жұмыс іздеу үстіндеміз. Қазір әлемді алып бара жатқан мына біз. Бірақ бәрі ретмен, бәріне белгілі. Бір кезеңде туылған адамдар бір-біріне ұқсас келеді. Олар бірдей оқиғаларды көреді. Бірдей әскери құрылғылар, адамдардың ғарышқа ұшуы, Берлин қабырғасының ыдырауы, Apple және президенттер сайлауы, бірдей көзқарастар және бірдей әндерді тыңдайды. Әрбір ұрпақтың өз уақыты бар, және әрқайсының өз батыры бар. Қане елестетіп көрейік. Мұртты ағай мен Совет үкіметін. Александр Александрович, ол соғыстан кейін туылған. Өмірінің соңына дейін инженер болып жұмыс жасаған. Ол мықты денсаулығы мен төзімділігімен ерекшеленеді. Ол октябрион болды. Ол пионер, комсомол және партия үкіметі де болды. Ол өзінің 20 жасында отанын қатты жақсы көреді. Және сол үшін арқасын оққа тосуға дайын. Александр Александрович, ол пайғамбар секілді. Ол халыққа пайдасын тигізу үшін бәрін беруге дайын. Сансановичтің өмір сүрген уақыты көтерілу. Ол таршылықтың уағында өмірге келді. Соғыс арқада қалды. Адамдар мемлекетке сенеді. Ал мемлекет өзінің ісін жақсы атқарады. Тіпті адамды ғарышқа жібереді. Барлық қиыншылықты артта қалдырып, адамдар бірігіп үлкен бір іс атқаруға дайын. Сансановичтің балалары көп. Сондықтан да олардың ұрпағын бэби-бумер деп атайды. Өзіңіздің атаңызды еске алып көріңізші. Мысалы, менің атам. Мына оның қызы. Бұл менің анам. Және оның 2 сіңлісі бар. Және сіздерде де шамамен осы жағдай. Олардың бірнеше ағасы және бірнеше әпкесі бар. Енді жалғасамыз. Сансановичтің көп балалары бар. Және ол бэби-бумер ұрпағында. Олардың біреуі Паша. Ол 70-ші жылдарда туылған. Ол теледидарда Берлин қабырғаларының құлдырауын көреді. Және СССР-дің құлауы. Паша өмір сүруді үйреніп ақша табады. Ол жалғыз өсіп жетілуді үйренеді. Паша ақырындап жұмысында жетістіктерге жетеді. Және әрқашан бір ұстанымды ғана ұстанады. Ол 90-ші жылдары ол шешім қабылдаушы немесе бұзғын болуы мүмкін еді. Паша нағыз кезбе, X ұрпағының мүшесі. Пашаның өмір сүрген уақыты ояну. Олар бұрынғы үйреншікті нәрселерден бас тартады. Олар барлық адамдардың пайдасы үшін емес, өздерінің пайдасы үшін жұмыс істейді. Паша гранды тыңдайды. Сосын хип-хопқа өтеді. R&B және трац. Паша өзінің қатарластарының Google-ды ойлап тапқанын көреді. Онымен қоса Яндекс және YouTube. Сонымен Паша басылады. 90-ші жылдан бастап Пашаның ұлы туылады. Ян. Міне ол, Ян. Ян бала кезінен ешкімге ештеңе міндетті емес болып өседі. Оған өзін-өзі дамытқан қызық. 2000-ші жылдарда ол дизайнер болып жұмыс жасайды. Журналист болып та, тіпті видеоблогер де болып кетеді. Оған наным-сенім мен саясат мүлде қызық емес. Ян интернеттің даму уақытында өмір сүрді. Және әлемдік экономикалық таршылық уағында. Ян түрлі ойыншықтар ойнайды. Түрлі найктар да бар. Және ол әрқашан айналасындағыларға қарайды. Осы қахраман, біздің миллениал, Y ұрпағының таныстырушысы. Оның достары бар: Артур, Женек және Димат. Біз құлдырау кезеңінде өмір сүріп жатырмыз. Біз мемлекет пен саясат
саясатқа мүлде сенбейміз, себебі олар өз қызметтерін дұрыс атқармайды. Біз өз өмірімізден ләззат алғанды жақсы көреміз. Халықпен бірге бір нәрсе істеуден қарағанда, қалада үлкен адамдардың шоғырын жинайтын біз бірінші ұрпақпыз, және бұны жиі жасаймыз. Біз жалқау және өзімізге ғашықпыз. Бұл рас. Ата-анамыз бала кезден бізге ерекше екенімізді айтып түсіндірген. Сенің қолыңнан бәрі келеді деп, және бар да арманыңа жет деп. Бұл таныс естіледі, солай ма? Жас миллениалдар өзін ерекше есептейді, және өз мүмкіндіктерін шексіз. Бірақ біз диплом алғанда бәрі өзгеріп кетеді. Армандаған жұмыс өздігінен келмейді, ал күткенің есе шындыққа жанаспайды. Онымен қоса барлығы сені келеке ететіндей. Меніңше сіздің достарыңыз да осындай суреттер салады. Біреуі әрқашан соқ кеште жүреді, ал басқасы жұлдыздармен суретке түседі. Ал мынау ise шетелге кетіп қалған. Бұл нәрсе миллениалдарда өз-өзіне жетіспеушілік сезімін тудырады. Жеңіл депрессия, шамамен барлығының өмірі керемет, жалғыз менікі ғана жаман дегендей ой тудырады. Ал негізінде есе мүлде олай емес. Біз тек өзіміздің ең керемет көшірмемізді жасағымыз келеді. Біздің ата-анамызда жеңілірек болған. Оларда Фейсбукта, Инстаграмда болмаған. Сондықтан да оларда өздерін басқалармен салыстыруға мүмкіндік болмаған. Және біз көбіне 30-ға дейін ата-анамызбен өмір сүреміз. Және бізде отбасы құрмауға екі есе мүмкіндік көп. Біз кеш ақыл тоқтатамыз. Және ұзақ уақыт бойы бала күйімізде қаламыз. Сол үшін де біздің ұрпақты Питер Пен ұрпағы деп те атайды. Біздің ата-аналарымыз 20 жасқа дейін ақ не істейтіндерін анық білген және тұрақты жұмыстары да болған. Және отбасы да құрып қойған. Ал біз есе не қалайтынымызды әлі де іздену үстіндеміз. Және де біз әрқашан қандай да бір қызықты нәрселер іздеп жүреміз. Және де біз әрқашан да өзімізді жан-жақты дамытамыз. Ал балалы болуға келсек, бұл деген анық біз жайлы емес. Үшеу төртеу емес. Мүмкін ең көбі біреу. Оның өзі де қазір емес. Қашан үйленесің, Ян? Мен білмеймін, рас айтам. Қашан балаларың болады, сен үлкен боласың. Мен білмеймін, керек емес. Оның орнына біз бөлмемізді өсімдіктермен толтырамыз. Миллениалдардың мінсіз бөлмесі осылай көрінеді. Көптеген жастықтар мен өсімдіктер. Болды, қалған жер боп-бос. Біз бөлмемізді қоқысқа толтырғанды ұнатпаймыз, ата-анамыз істегендей. Біздің уақытта үнемшілдікке жол жоқ. Кейіннен керек болып қалуы мүмкін дегенге жинаудың да өзі қажеті жоқ. Бұл үшін миллениалдарды жауапкершілігі жоқ, жатаған және эгоист деп айтуға бола ма? Және телефоннан тамақ үшін ғана басын көтереді деп. Сен кім ақ келеді? Бірақ бұлай емес. Біздің жақсы жағымыз өте көп. Біз өрлеуге дайын еңбекшілміз. Біз совет үкіметі немесе американдық армандар үшін ғана емес, өзіміздің де. Біз ерекшеміз. Ең бастысы бізге қызықты ойлар үшін жұмыс істеген ұнайды. Тіпті тұрарлық болса, оған өмірімізді сыйлауға дайынбыз. Ян естеріңізде ме? Ян жұмыс тек ақша ғана емес, жағымды әсерде алып келетініне сенеді. Бұл жайлы оның ата-анасы тіпті армандағандай емес. Ян үшін жұмыс таңдауы өте үлкен. Ян жұмыс сұрамайды. Алдымен оған не ұсынатынын көреді. Және ол оңай кетіп қалуы мүмкін, егер өзіне уақыт жетпесе, немесе қызығушылығына жұмыс істесе көп. Ол жұмыс істегенді жақсы көреді, егер үлгермей жатса, үйіне де алып кетеді. Айлық демалысты сирек алады және ешқашан үйренуден жалықпайды. Оларға қызықты жоспарлар ұсынып, жұмыс берушілер миллениалдарды алдайды. Иә, маған қызықты жоспарлар керек. Google жұмыс жайында спортзал бар. Онымен қоса ойын бөлмелері мен ойын түрлері де бар. Тегін тамақ және алкоголь де. Мен ол жерде болғандықтан білемін. Миллениалдар жұмысты интернеттен іздегенді жөн көреді. Қане көрейік, бізге Ресейде қандай жұмыстар ұсынады екен? Жұмыс іздеуге кіреміз. Жұмыс ауыспалы графикен миллениалдарға бұл ұнайды. Веб құрастырушы. Жалақысы 150 мың рубль екен. Білесіздер ме, барлық блогерлер де бұндай ақша таба алмайды. YouTube-қа түсірілім және монтаж видео. Қазіргі уақытта бұл өте жақсы нұсқа. Темірші, дәнекерлеуші, жалған жасамалар жинақтаушы. 3 жұмыс біреуінде. Өте ескі жұмыстардың бірі, бірақ төлемақысы 120 мың рубль екен. Промоутер, дүкенге кіргізуші. Күміс піл дүкеніне жұмысшы қажет. Басты ереже жұмыс кестесін 1 минутқа да бұзбау. Lego Education бала тәрбиелеушісі. Балаларды қазіргі заманға сай тәрбиелеу және 300 мыңға дейінгі төлемақы. Бұлай ешқандай блогер ақша таппайды. Қазір әлемді алып бара жатқан миллениалдар, иә. Бірақ жақын арада біздің орнымызға басқа ұрпақ келеді. Және бізді әлемнен өшіріп тастайды. Z ұрпағы. Және көпшілігі соған жатады. Бұл Даниэл, суретші. Z ұрпағын таныстырушы. Миллениалдарды аяқтаушы. Әлде альфа ұрпағы, қалай айтсаңыз да болады. Бұл 2000 жылдан кейін туылған ұрпақ. 15 жылдан кейін Даниэлдің құрдастары әлемді басқаратын болады. Олар Матрица, Гарри Поттерға дейінгі өмірді көрген жоқ. Олар тіпті бірінші Терминаторды да көрген жоқ. Біз әлі Рыбаков туралы айтқан жоқпыз. Рыбаков, Олар интернетпен ғана өсіп қоймай. Олар Фейсбуктағы аккаунтпен туылған. YouTube олардың жаңа теледидары. Олар бірінші клавиатурамен жазып үйренген. Қолмен емес.
кәдімгідей қолмен жазуды айтам. Даниэл ешкімге еліктемейді. YouTube, Twitter, барлық адам жұлдыз бола алады. Ол таршылық дәуірінде өмірге келді, сондықтан да ол әлемді өзгертуге тырысады. Ол ешкімге асылмайды, сондықтан да ол ересек өмір бастағысы келеді. Ол тағам дайындағанда, видео ойын ойнағанды жақсы көреді. Ал әлемдік мәселелер десе, өзінікіндей көреді. Z ұрпағы миллениалдарға қарағанда еңбекшіл болады. Себебі олар теракттан кейін және экономикалық таршылықтан кейін дүниеге келді. Оларда иллюзия жоқ. Олар айналаға қарайды, жаңалықтар көреді және айналаның бәрі толған мәселе екенін көреді. Және олардың өзін-өзі жоқ болып кетпейтінін де біледі. Сондықтан да әлемді өзгерту керек. Қазіргі кезде Z ұрпағының Мобилевский лауреаты бар, Малала Юсуфзай. Ол 17 жасында әлемдік Мобилевский премияны алды. Балаларды қорғау және мамандандыру қамқорлығы үшін. Және олардың көптеген шешімдерді қабылдауға мүмкіндіктері бар. Және де Z ұрпағын ең бай ұрпақ болады деп айтады. Және де ғарышқа коммерциялық ұшуды солар шешеді екен. Өкінішке орай Даниэлдің достары өте аз. Сондықтан да сыртқы қарым-қатынаспен қиындықтар туындайды. Сыртқы әлеммен қарым-қатынастың жетіспеушілігінен ол өзінің ішкі әлемін байыта түседі. Және де оның басқа құрдастары шамамен өнер мен ғылымға қызығатын болады. Біз үшін бұл өте жақсы жаңалық. Сіз қайсы ұрпақтансыз? Комментарийге жазып қалдырыңыз, бұл өте қызық. Және есіңізде сақтаңыз, бұның барлығы ғылым. Бізге сіз не айтсақ та, өздігіңізді жоғалтпаңыз. Я, бұл біздің сізге жаңа жылдық тілегіміз. Және де әрқашан шынайы кейіппен жүріңіз. Жұмыс істеген тобымызға және сіздерге де рахмет. Сіздермен бірге біз үлкен отбасымыз. Арқада тұрған адамдардың барлығы сіздер үшін жұмыс істеуге дайын. YouTube-тағы барлық хайптарға қарамастан қызықты заттар жасау, қызықты нәрселерді білу және оларды сіздерге айту. Себебі біз миллениалдар ешқашан үйренуді доғармаймыз. Бұл жайлы достарыңмен бөліс. Кешкісін айтатын әңгіме болсын. Және әдеттегідей, миыңды жаттықтыр. Жаңа жылдарыңызбен. Бізбен бірге тамашалағандарыңызға рахмет. Аударған және дыбыстаған Айма.